тұлымшағы желбіреген 9 жасар қыз, ал салмағы болса 73 келі. Салмағы ауыр ешқандай шығара алмаймыз. Бүлдіршін бүгінде қоларбаға таңылған, сырқатының сырын білгенмен емін білер жан жоқ. Ауырып шығылдап жылап жатқан ол жыл анаға өте қиын ғой. Шетелде емдетуге қол қысқа. Әрқашан көрсеңдесін, аспанда бұлттың бесін, қасында бұзылмамын, болайын мен болам. Мен босанарға бір күн қалғанда, сол кезде жаңағы сохранениеде жатып, ол жерге апарып парадомында түсірді. Сол кезде айтты, ол жерге түсірген кезде балам басында гидроцефалия суы бар деп. Сол ертеңіне кесарево жасап босандырды. Сол босанып, кесарево жасап қиналып, балам берген жоқ, 2 күн, 3 күн. Сонымен врачтар шақырып алды да, 3 врач сол жиналысып жатып, жаңағы консилиумдеймін ба, сонымен маған айтты, сол роддомның ішінде балаң сондай гидроцефалия. Өзі мен вообще дұрыс түсініп те біліп те жатқан жоқпын, не ауру гидроцефалия деген. Ол не деп едім, басында су бар деді. Баланың ертең ақыл есі кем болады, енді орысша айтқанда ұрып не деген сияқты ғой, енді умственно отсталый деп. Сол оның емі жоқ па деп едім, астанада басына не операция алады, не алады деді. Сосын бала не қыласыз, тастайсыз ба деді. Болашағы жоқ деп. Сосын мен жоқ дедім, баланы тастай алмаймын. Өзім жасым 40-қа келіп қалғанда туған балам, тастай алмаймын, емдетемін дедім. Содан кейін барып маған баланы берді. Әрқашан көрсеңдесін, аспанда бұлттың бесін, қасында бұзылмамын, қауқарсыздық қайратты жасытат, жігерді құм қылады. Қауқарсыздықтың ең ауыры ата-ананың сырқат баласына көмектесе алмауы. Құлын шағында қоларбаға таңылған тағдырға қайтсек араша бола аламыз. Армағайын ұлттық арнада қарекет бағдарламасы. Ділназ деген қызымыз жасы 9-да гидроцефалия диагнозымен туған, диспансерлік есепте тұрады. 2008 жылы алғашқы шунта ота жасалған, 2009 жылы екінші ота жасалған. 13-15 жылдар Астана қаласында нейрохирургия орталығында ем алған. Гормондық дамудың бұзылуынан осы биылдың жыл басынан бері салмағы күрт өсіп бара жатыр. Қазір 73 келіге жетті. Өкінішке қарай дәрігерлер күн сайын толып барған Ділназды емдеуге қауқарсыз болып отыр. Ділназдың анасы Гүлнар апай, қош келдіңіз. 40-қа жақындағанда босанған қызым дейсіз ба? Иә, 40-қа жақындағанда, 39-ымда босанған қызым. Тұңғышыңыз ба? Жоқ, тұңғышым емес, тұңғышым 20 жыл бұрын бірінші қызым босанған. 20 жылдан кейін Ділназды босандым, осы 39 жасында. 39 жасыңызда? Иә. Босанатын күн бір күн бұрын айтты, сол оған дейін бәрі жақсы, денсаулығыңыз жақсы, бала жақсы. Миында су бар деді ма сонда? Иә, бір күн қалғанда сол айтты, басында су бар, гидроцефалия деген диагноз деді сол кезде. Бір күн қалғанда. Сосын кесірділігін жасап алды? Иә, ертеңіне кесірділігін жасап алды. Содан кейін балам берген жоқ қасыма. Бір екі күн сол дәрігерлер жиналып, мен шақырып сол айтты, қандай диагноз, өзі мен бұндай диагнозды естімегенмін. Ол деген сонда баста су бар, қай бөлігінде? Су бар, бас, сол мидың ішкі жағында су бар. Ол неден болған деп сұрағанда. Оның неден болғаны, қалай болғаны қазір біз сюжеттен анықтап көреміз. Экранға зер салыңыздар. Басында немен қадункемен жүріп жүрген жаймен. Енді осы жылдың басынан бастап мына диагноз қосылып тұр. Салмақ 73 килограмм болып тұр, қазір 73 килограмм, 350 грамм.
Осында жаңағы институт педиатрия, хирургиядағы невропатологтар өлшеді өздері тарасымен. Осында кейін кезде сонда 73-350 деп. Жаңағы симптоматикалық эпилепсия дейді, ол қандай көрсетеді? Симптоматикалық эпилепсия сол басына байланысты тұр. Басында судың мөлшері көп болғасын, сол судыр құстайды. Қайта-қайта судыр құстап шығады. Жиі-жиі кішкентайында дым ұйықтамай, 3 жасқа шейін ұйық көрмей жүрдік. Стрессовый состояние болды енді осы баладан кейін. Өмірімізде бұндай ауру диагноз естіп көрмеген. Кейін ана бәрін интернетпен қарағанда шошындық, енді мына бала мынандай басы үлкен болып өсіп кете ма, ақыл есі сондай кем бола ма деп. Негізінде көбісі сол гидроцефалияне қарамаса, енді емдесе неғса, может неғып кетер білмеймін, енді гидроцефалияның түрі көп қой. Былайша бұл да басында жарты несі ме су ғой, енді бұның да сондай болатын несі. Біз енді көп жан жаққа емделгендікі барғандық ғой, енді 6-7 рет Астанада жаңағы Ақсай клиникасында, одан басқа да тәуіптерге көп бардық. Бір тәуіп даже осы 9 жасында қайтыс болады, олар ұзақ өмір сүрмейді деп айтқан бұндай ауру. Соқ арбаға сол туғалы отырғыздық, бірақ мына арба қазір енді детский арбада отырады еді кішкентай балалардың. Енді қазір салмақ өскесі мына үлкен арба алдық. Сәбеске айтып, арыз жазып, осындай несі бедрі несін сантиметрін бәрін неғылып сәбез арқылы үлкен арба алып отырғызып, сәбездегілердің бәрі біледі, үлкен памперс береді. Осы памперстің бірлігі емес, екілігін киеміз. Біз 2017 жылдың февраль айында осы жақта Туркияның Абибаджан клиникасының несіне келдік, бөлім мүшесі осы жақтағы. Соларға түрік врачтарға келіп тексердік, бар сен кісінің несін. Сол кісілер енді бізге басын жағдай КСФ динамикалық аппаратқа түсіреміз деп отырмын. Емет өзекке барлық нені жіберіп, снимкілерін, документ өпішкіларын сол кісі қарап, жаңа динамикалық мониторинг КСП-мен басын тексереміз деп отыр аппаратқа салып. Ол аппарат бір сутки басын салып қояды, бір сутки басын ликвор суын мөлшерін тексереді. Сосын басында гипофизге әсер етіп тұр ма, соны тексереді ол кісі. Содан кейін эндокринологке консультация, мына бір қол бір аяғы жүрмейді ол басының кесірінен. Сол енді соған физиолечение береді, сосын бізге обучение береді, үйретеді бізді осы неге. Емдеуге массажымен ба, енді оны білмейміз, барасын көреміз. Окулист қарайды, олар сол үшін 5200 доллар бәрін есептеп анализдері бар. Эндокринологиялық жағынан анализдер бар, қанша бастың анализдер бар, солардың бәрін қосқанда 5200 доллар, ақш доллар керек деп отыр. Сен келсін сол емдетемін. Ем бала өз көзім жетіп отыр. Бұған дейін де коляскамен, ходункамен жүріп жүрген бала ғой, мына салмақ қосылғасын жүре алмай қалып отыр. Мына салмақтың әсері көп тиіп жатыр ғой бізге. Мына қол аяғым қайттан байлап жатыр. Қазір сөйлесіп қояйын, иә? Әрине сенемін. Балам жазылып кететініне сенемін. Бір Аллаға бірінші. Ұл арманым сол Елназым жазылып жүріп кетсе, біз қасында болмағанда ешкімге масыл болмай, өзі аяқпен жүріп, өзі адам болып кетсе дейміз. Бірінші ота қай кезде жасалды, қайда жасалды? Бірінші ота 2008 жылы Астанадағы нейрохирургиялық центрде жасалды. Ол кезде 2 жаста ма? 2 жаста емес, ең бірінші ота роддомнан шыққаннан кейін бірден дайындалдық, анализдер тапсырып, осы нейрохирургиялық центрде барлық нейрохирургтарды іздедік интернеттен. Сол кезде Марат Рабандияровпен сөйлесіп, сол кісіден бізге факс арқылы хат жіберді сол кісі. Сол хатпен біз сол нейрохирургиялық центрге барамыз деп квота алдық, ол кезде квота тұғын. Квотаны Қызылордадан алып Астанаға бардыңыздар? Астанаға бардық. Белназға 20 күн толғанда 40-на жетпей біз сояққа бардық. Содан кейін бір ай болмай 28 күнінде бізге Рабандияровтың өз командировка еткен Россияға, сол кезде Валерий Кириллович Чайын деген кісі осы қазір осы Алматы қаласында 7-ші қалқаман больницасының заведующий екен, врач
заведующий врач, қазір сол кісі көтеріп заведующий врач болып, сол кісі бірінші шунт қойып берді. Баланың басы шеміршек, басы былай төбесі, былай арчағы бәрі ашылулы тұрған басы былайынан. Басында су, маған роддомда берген кезде, ұстаған кезде басы былай бұлқылдап су болып тұрған, қолымен ұстай алмай, мына желкесінен ұстап баланы бетіп көтеретін тұғым. Сонда шеміршек ашық тұрған басқа Валерий Кириллович сол шунт қойып берді. Ол кісіге рахмет айтамын, алғысым шексіз. Кейін тағы ота жасалды. Одан кейін біз енді үйге келгеннен кейін баланың жағдайы күнде-күнде қиындап, набухание болды. Мына бас қысып кетті, жаңа шунт қойған жері. Ол өзіміз де қайттан жаңа жүгіріп дәрігерлерге барып, неғылып тексеріліп, сол қайттан Астанаға квота алдық, сол нейрохирургиялық центрге 2009 жылы. 6-7 ай өткеннен кейін июльдерде бардық қайттан. Ол кезде уже баланың суының басындағы су мөлшері көбейгеннен, уже набухание судан болған, тағы инфекциялардан деп, мына гидроцефалия болғасын, баста инфекция болады екен. Сонымен қайтадан шунтын алып тастады. Кішкентай кезінен көрмеген орлығы жоқ екен ғой. Тағы бір сөйлет көреміз. Болма? Дильнас, 2008-2009 жастағы бала келіп отыр приемға. Приемның заключениесі бойынша бала жас кезінен бастап гидроцефалияның ауруымен ауырады екен. Операция жасалған екен, шунт теруші операция. Қазір жағдайда баланың жағдайы судорога көбейіп, толып баланың, одан аяғынан екі аяғының жүрісі нашарлауына байланысты мамасы нейрохирургтарға қабылдауында болыпты. Нейрохирургтар ары қарай тексереді деп есептейміз. Салмақтың өсе бастауы биылдан басталды ма? Биыл осы жаңа жылда 60 килограмм боп, содан кейін бірден тез-тез өсіп кетті. Тез-тез өсе бастады. Дәрігерлер неден дейді? Гормоналдық сол өзгерістерге байланысты дей ма? Дәрігерлер сол басқа байланысты деп отыр енді. Дәрі ішуші ме еді? Бір дәрілер ішуші ме еді осы баланың байланысты? Судорогаға дәрі ішеміз. Дәрі ішесіз ме? Тағы бір сюжет көреміз. Запомни, алын жақпаңыз. Привет, привет. Давай познакомимся. Сәлем, кел танысайық. Менің атым Света. Сеніңше? Дильнас, да ты моя умничка. Давай мы тебе. Дильнас, ақылды қыз екенсің. Жақсы сөйлесесің. Ағылшын тілінде білесің бе? Ты еще английский знаешь? Конечно. Мы вас сегодня выложим на сайт, где каждый может посмотреть, да, чтобы действительно на сайте название клиники и стоимость вашего... Біз бүгін сіздерді сайтқа саламыз. Ол жерден сіздерді бәрі көре алады. Клиника атауымен монитор жүргізу бағасы да тұрады. Өкінішке қарай, біз отаның бағасын әлі білмейміз. Сондықтан қазір тек тексерудің бағасын ғана қоя аламыз. Тексерудің нәтижесінен кейін, егер операция қажет болса, біз сайттағы ақпаратты өзгертеміз. Сіздермен байланыста боламыз. Естественно, мы будем с вами на связи. Как только нам сейчас какая клиника даст, ну, это будет или Мемориал, или Медиполь, или Гази Мемориал, Медиполь, немесе Гази Осман Паша клиникаларының бірі бағаларын сіздерді қандай дәрігер қарайтын жазып жіберсе, біз бірге таңдаймыз. Ол жақта сіздерді қарсы алып, клиникаға апарады. Тіркеуге алып, керек тексерістердің бәрінен өтесіздер. Ата-аналарымызды әуежайдан күтіп алып, келісілген жерде тұрсаңыздар, арнайы көлікпен алып кетеді. Тексеріс нәтижесі белгілі болған соң, әрі қарай не істейтінімізді талқылаймыз. Привозят, оформляют, вы все там проходите, никуда бегать вам не надо. Да, вот, пройдете все обследование, нам дадут результаты вашего обследования, будем решать дальше. Егер үйге қайтатын болсаңыздар, қайтадан әуежайға келіп тастайды. Сондықтан қазір біз ең алдымен баға ұсыныстарын күтуіміз керек.
Алдымен баратын клиниканы анықтап алу керек. Құдай қаласа, толық тексеруден өтесіздер. Названием клиники. Я думаю, к концу дня это у нас уже будет. Я думаю, даст Бог, что вы поедете на ваше мониторирование. Спасибо огромное. Спасибо большое. У вас чудесная девочка. Чудесная, вот просто девочка. Қыздарыңыз өте ақылды. Бірнеше тіл біледі екен. Енді тек емделу керек. Нам надо тебя вылечить. Конечно. Конечно. Бұл Аружан Сайынның қоры, қайырымдылық қорына біз бұл кісілер шетелге балаларды апарып емдетумен айналысады. Біз қарекет жасау барысында арнай барып жолыққан едік, өйткені сіздердің айтуларыңызша қазір KFC деген тексеруді тек Түркияда жасайды. Клиникалық тексеруді, оның ақшасы бір 5200 доллар деп, кім айтты сіздерге оны? Біз Абибаджым осындағы клиникасын бөлімшесіне барып тексерілген кезде, олар өздерінің бағасын айтты. Ол прямой Абибаджым клиникасы Мемет өзек жұмыс істеп жатқан сол жақта, ол қымбат екен. Түркияға барған осындай ауру балалары бар ата-аналардан сөйлесіп, Фамакс деген турфирма бар, соның переводчигі Мемет өзекпен осындай балаларды, ауру балаларды апарып көмектесіп, екі ортада не болады екен? Делдал. Сол Рамиль деген жігітпен сөйлестік, сол кезде ол бағасын есептеп берді. Аружан Сайын қоры делдалдарды онша жақтырмайды, мен білемін. Жоқ. Бұлар айтады, біз өзіміз тікелей жұмыс істейміз дейді. Сөйтіп айтты ғой, деймін, тікелей жұмыс істейміз, барамыз, барынша көмектесеміз деп отыр. Астанадан алынған заключение, детский заведующийдің бергені. Мынау өзіміздің бірінші операциядан. Ұлттық нейрохирургия орталығы. Бұл жерде бізде жаңағы аппарат жоқ дейді, иә? Туғаннан гидроцефалия бізде жасалмайды дейді. Бұл бізде жасалмайды. Бұл өзімізге операция жасаған Рабандияров. Қазір Таразда сол жақтың детский больницасының главврачы. Сол кісі де бар, тексерілдік, ол кісі де осылай жазып берді. Қажетті қондырғы жоқ дейді. Яғни бізде дәл осы бастың, әрі неше түрлі аппараттар қойылып жатыр, дәл бірақ осы бір нәрсе ерекше тексерілетін бе екен, осы нәрсенің неге жоқ екенін білмедік. Бірақ біз осы жерде Алматыда нейрохирургқа да бардық, өйткені көрейік дедік. Ол нейрохирург не дейді екен, тыңдайық. Бала осы уақытта өз жасына сәйкестей өсіп дамып жетілген, бірақтан да осы жылдың басынан бастап 2017-ден салмақ қосу бастаған. Салмақ қосудың себебі екі түрлі болуы мүмкін. Ол гидроцефалияға жасалған операциялардан кейін мидың ішінде тыртық түзіледі. Сол тыртықтан кейін болған реакция болуы мүмкін. Оның үстіне бала өсіп келе жатыр. Ол бір жағы, екінші жағы мүмкін мына біздің коллегаларымыз Астанада қараған, Таразда нейрохирург қараған операция жасаған алдында. Олардың ойынша мүмкін қазіргі орналасқан шум системасында дисфункция болуы мүмкін деген болжам жасалған, бірақтан да оның бәрін нақты дәлелдеу үшін CSF мониторинг деген обследование жасалады. Осы жерде отырған кезде біз нейрохирургия орталығындағы балалар нейрохирургиясының бөлім меңгерушісімен сөйлестік. Ол кісіге осы жайттың бәрін түсіндіріп айттық. Дәл динамикалық CSF мониторинг қажет пе, қажет емес пе, ол қазір екінші сұрақ. Бірінші сұрақ, гидроцефалия өршіп жатыр ма, өршіп жатқан жоқ па, соны анықтау керек. Ең соңғы снимок август айында жасалса, 5 айдың ішінде егер гидроцефалия өршіп жатса, ол МРТ-ді көріну керек. Менің ұсынысым, егер мүмкіндік болса, Астанаға нейрохирургия орталығына барып, Турцияға дейін қосымша консультация алса. Яғни нейрохирургтың айтуынша, Түркияға бармастан бұрын Алматыға, Астанаға барып, ұлттық нейрохирургия орталығына тағы бір қаралып алу керек дейді. Олар сөйтіп айтып жатыр, бірақ ояққа портал берілмейді, тек қана жататын болса ғана беріледі. Осы мен Алматыға келіп отырмын ғой енді. Педиатрия, хирургия институтына келдік, эндокринология институтына келдік. Бізге портал бересіздер ма деп едім, жоқ. Обследование портал берілмейді, жатқанда ғана больницаға жататын болсаңыз ғана беріледі деді. Мүмкін жатып алып тексерілу керек шығар.
жатып алып тексерілген емес. Біз енді ол жатып алып не анализ тапсыртпайды ғой. Эндокринологияға бардық, институтқа. Міне барлық неміз анализіміз тұр. УЗИ жасады, щитовидное железо, молочный железо, тазовый железоға. Сосын неге рентгенге түсіріп келді, осы жақта бір поликлиникаға мында қолының несін, сүйегін, жасын, возрастын анықтау үшін. Сосын общий анализ алды, бәрі бір 50 мыңдай болды. Балаға, инвалид балаға тек қана 10% деп, мысалы, консультация. Сіздердің ойларыңыз қазір Түркияға апарып, жаңағы аппаратқа түсіру. Иә. Yeah. Ол шамамен 5200 долларды қажет етеді. Онымен қазір Аружан Сайын қоры айналысып жатыр. Тағы бір сюжет көреміз. Әжемен ата тересін жүркетен. Ауырмай. Пәтебедім. Пәтебедім бөл. Мамай үретті ма? Арманы не үлкен? Үлкен. Арманың ақа жүру ма? Жүру. Сосын? Жүріп не ұлысын? Жүріп кетейін. Жүріп кетейін сосын. Мектепке барғың келе ма? Мектепке барғың келе. Балдармен бірге ойнағың келе ма? Балдармен бірге ойнағың келе. Топ-топ-то кебен. Молодец. Менің түсінгенім, Қазақстандағы емдердің бәрі жасалды. Ендігі жаңағы аппаратқа апарып түсіру керек. Ең негізгі нәрсе сол ғой. Хирургтарға апарып аттық қой, өзіміздің қалада неде. Сол кезде айтқан маған, тексерек деп. Мен айтқам, қайқа тексересіздер осы динамикалық мониторингке ма, қайқтан табасыздар дедім. Жоқ, басын ашып тексерек деген. Жоқ, ашып тексеру бола қоймас енді. Ашып тексеріп көрек деп өзіміздің нейрохирургтар айтты. Мен ол кезде айтқан, бұл баланың басы қазанның қақпағы емес қой, қайта-қайта ашып, қайта-қайта жауып тексере беретін деп. Енді бір рет шунт қойған кезде жағдай набухание болды. Дұрыс болмады. Баланы қинап, одан кейін 6 айдан кейін қайтадан алып тастап, қайтадан эндоскопия істеді. Алдың жағынан тесіп. Ол да бітеліп қалып, қайтадан шунт қойып отыр ғой енді. Иә. Үш Алматыда қазір тексерудің өзінде 50 мыңдай кетті дедіңіз, солай ғой? Эндокринологияға міне қолымызда кеттіңіз, иә, бәрі. Иә, енді қолдан келгеннің бәрін жасап жатыр. Гүлхан, Гүлхан сіңіңіз ғой сіздің, иә? Осында тұра ма? Осында тұрады, сол Гүлхан үйіне келіп, сол үйде уже 20 күндей болды жатқанымыз. 20 күндей болды. Сізді кішкентай кезінен бері танисыз ғой, Ділназды. Осында жағдайға түскенін бәрін біліп жүрсіз ғой, солай ғой? Гүлнар енді мен туған әпкем ғой. Білеміз Дильназдың жағдайын туылғаннан сондай не екен. Өте қиын. Қазір кеше 7 декабр келді мысалға осы айда. Содан бері түнде құсады, мұрнынан қан кетеді, түнімен жылайды. Ол мен тек көрген 20 күнім. А оның алдында қанша жылдар бойы, 9 жыл бойы қалай жүр. Мысалға тек сау баланың өзі ауырса, например. Қатты қиналасың ғой, сау баланың, ауру баланың өзі ауырғанда білмеймін енді. Талай келіп жүр, Алматыға да, Астанаға да барып көрініп атыр. Енді Алматыға кесіп өзің үйде, мен өзім жұмыста болсам да, азанда кетем, кешке келем, үйде көріп жүрм. Бәрін айтады, сөйлейді, тек сол бір арбаға таңылып, сол қатты ауырған несі қиналып, қазіргі таңда тек сол Турцияға барып, тек обследование мысалға. Емі қалай болады? Емі қалай болады. Ол басы ғана, ол анықтап беретін ғана дүние өзі тексерудің өзі. Сол емдеп берудің өзіне 5200 доллар деп тұр ма қазір? Тек обследование. Иә, тексерудің өзіне сол сөйлеп тұр. Ары қарай ол қалай болады? Сонда қалай болады? Мен қаншама ата-ана бар, ешкім балам ауырса екен или ауру бала туайын деп ешкім еш уақытта ойламайды, бірақ осындай жағдайда көзімізбен көріп біліп отқасын, қолдан келер шара жоқ, тек осы Дильназды жүріп кетсе екен, не
өз өзінен алып кетсе екен. Осы диагнозбен жазылған балалар бар ма екен? Осы диагнозбен дейсіз ба? Іздеп көрдіңіздер ма? Әр түрлі болады. Мен сол бірінші нейрохирургиялық центрге барған кезде сол кезде көргем, оған дейін осы енді интернеттен қараймыз, біле бермейміз ғой, көзбен көрдік. Баланың егер балаға кеш бір үш ай асып кеткен баланың уже басы өсіп кетеді судан. Сүйегі өсіп кетеді. Сондай балаларды көзімізбен көрдік сол кезде операцияға барғанда реанимация, ой, ненің алдында сол операционныйдың алдында жылап отыратын тұрмыз. Удачын жақсы істесе екен, жақсыз болса екен, жазылып кетсе екен деп сол жерде тілеп қашан шыққанша палатаға келгенше Құдайдан тілейтін тұғымыз. Көзімізбен көрген деген әртүрлі жағдай бар, әртүрлі басымыздан енді көп көрдім деп айтпаймыз ғой енді. Көргеніміздің өзі енді. Жазылған балалармен сөйлестіңіздер ме, ата-аналармен сөйлестіңіздер ме, сондай адамдармен сөйлесіп көрдіңіздер ме, қандай емі бар, қалай барып жатыр, қалай ол жаққа барып? Жазылған емі болғанда біздің қасымызда жатты бір келіншек, соған Германиядан как раз нейрохирургтар келді де сол жасады. Айдана деген кішкентай қызға Дильназбен жасты. Эндоскопия жасады, оған шунт қойған жоқ, аппарат қойған жоқ, эндоскопический аппарат жасады. Мына жерін тесіп, ол табиғи түрде деп есептелінеді. Мидың алдың жағынан тесіп, канал ашады, прямой арман қарай су кететін. Ол қыз енді жүріп жүр, оны көріп отырмын, ондай неміс жақсы қазір жағдайы, оны білемін. Енді көп балалар енді эндоскопия бәріне удачно болмайды, бізге енді рабандар өз істеген болмай жұмыс істемей қалды ғой енді. Бәрі бірдей жазып кете алмайды. Төрехан ағамыз келіп отыр, зейнеттегі еңбек сіңірген дәрігер. Аға, не қандай кеңес беретін едіңіз? Ең бірінші мақсат мына ауруды асқындырмай қолға алса, сол кезде пайдасы болады. Егер асқынып кетсе, мұның операциясы ауыр болады. Сосын анау опухоль айналасындағы тықандарға да зиянын келтіреді, өзінің әсерін жасамай қоймайды. Ертерек жасалса, жазылып кеткен балдар бар, ертерек жасалса. Енді мына бала түрі әдемі бала екен, жақсы бала екен. Сосын маған бір ұнатпаған жері сіздің жаңа қойған сұрақтарыңызға жауап беріп жатыр. Ол ертең ана операциядан кейін мен өзім сеніп отырмын, мына бала егер удачный операция болса, жазылып кетеді, жақсы бала болып орнына келеді деп мен өз басым сеніп отырмын. А егер ана опухольді алып тастаса, сосын эндокринологтар оның салмағын жөндейді. Салмағын не бір телевизорда көрсетіп жатсыздар ғой, не бір салмақ қосқан адам салмақты қалыпқа келтіреді. Қалыпқа келтіреді. Ол мына адам өзі, біз мына машинаны эстоға кіріп шығып новый болып шығады ғой сондай, бірақ ол машинада әбден тоздырып барса орнына келмейді, адам денесі де сондай. Сондықтан меніңше қазір әлі кеш емес сияқты, бірақ созыла берсе, қазір маман жетеді бізде Қазақстанда. Не бір нейрохирургтар бар атақты, дүние жүзіне аты шығып жатқан, не бір общий хирургтар бар, не бір эндокринологтар, бізде маман жетеді. Бізде жетіспейтін қаржы мәселесі. Қалталы адамдар өте көп емес, көп болса олардың жаңағы көмектесетіндерді көп емес. Сондықтан осы жағында телевидениенің көмегі, Алла сіздерді Алла қолдасын. Осындай қалталы адамдардың телефондары болса, хабарласып, мынандай енді шетелден шақырып концерт беріп жатқандар бар, әншілерге қыруар ақша төлеп. Москвадан шақырып әншілерге қыруар адам жанашитын ақша төлеп жатқан. Сондай осындай мына қазақтың жас баласына қандай сүйкімді бала. Сол бір қаржыны осындай балдарға бөлесе, бір адам өмірін сақтап қалар еді. Бір адам бұл жерде бұл қаржыны көтере алмайды. Анализдің өзі қанша ақша, барып қайтудың өзі қанша ақша, ертең операция қанша ақша, ертең эндокринолог оның салмағын орнына келтіру үшін, одан кейін психолог заниматься етеді. Психолог оның жаңа ақыл есін орнына келтіреді. Бұлай ойлап отырсаңыздар, сондықтан бізге әлі қаржыгерлер көп керек айналайын. Сондықтан менің тілейтін сізге тілегім ана серетінде. Жаңа көзіңізден ананың көз жасы ол оңай емес. Көзіңізден шыққан көз жасыңызды көріп, менің де жүрегім ауырып отыр. Енді осы балаға жасаған еңбегіңіз ақталсын. Мынау тұлға азаматтар сізге жан ашып, қанша адамдарды шақырып отыр, мынау бүкіл Қазақстанның халқы тыңдап отыр. Айналайын, сіздей тұлғаларға Алла еңбектеріңіз ақталсын балам. Қаржыгерлер табылсын оларға. Қаржыгерсіз шешілмейді бұл мәселесі. Рахмет.
Иә, Дилназдың өзі дамуы жақсы. Мен айтып кетейін, осы жаққа келгенде жаңағы институт педиатрия хирургия барғанда невропатолог пен гематолог шақырып тексертті ғой енді. Иә. Со невропатолог айтып отыр да бізге, қазір бұл левосторонний гемипарез ғой. На басын емдетпесе, бізге Қызылордада нижний парапарез деп берді. Екі аяғында жүрмейді ғой енді. Осы парапарез ертең тетрапарезге айналады дейді. Тетрапарез деген ол уже сіңірлер тартыла береді екен. Қазір Дильназдың оң қолы әйтеуір көтеріледі, былай шамалы ұстайды, мына қол жұмыс істемейді. Ертең кейін басын емдетпесе мына қолда солай сіңірлер тартыла береді, тетрапарезге айналып кетеді деді. Сосын мен айтып жатырмын, енді бұл қалай емдесем бола ма деп. Әрине емделсе бұл ауру жазылады деп, ол кісі бізді қатты қуантып қойды да, сол жерде мен бетінен сүйіп, ол үлкен доктор екен. Одан кейін жаңағы эндокринолог Ирина деген бардық институтқа, эндокринологке, ол да айтып жатырды, баланың қазіргі жасы 11-12-ге жастағы баламен сәйкес. Бұл бірақ эндокринологиялық жағы емес, сіз басын емдетіп келіңіз, сосын барып емдетсеңіз біз әрман қарай дәрі береміз, жазылып кетеді бұл. Дильназдікі басына байланысты болып тұр деді бәрі, гормональный нарушениенің бәрі баста болып тұр деді. Салмағы түседі деді, біз соған қуандық. Иә, олай болса сол Дильназды әкесімен бірге ортамызға шақырып алайық, әкесі алып келеді қазір, өзімен де сөйлесейік. О, Дильназ келе жатыр. Жүре ғой, жүре ғой. Қал қалай? Жақсы. Денсаулық қалай? Жақсы. Иә, Алматы қалай, ұнады ма? Ұнады, жақсы қанат. Жақсы қалай, иә? Сен көп жерге барып шықтың ғой, дәрігерлерге бардың ба өзің көп? Аха. Қандай жерлерге бардың? Ағылшынша сөйлеп таң қалдырдың ғой жаңа біреулерді. Неге бардың жаңа, қандай докторға бардың, айтып бер. Орысша да сөйлеп жүрсің. Хирургке бардың ба? Нера хирургке. Сен өзің кішкене еркесің ғой дей ме? Еркелейсің ба? Иә, өзі иә. Ерке ғой дей ме? Ерке. Бұл ақылды ауру бала, ол адам ата-анасының несін, жаңа махаббатының несін керек етеді, қатты керек етеді. Бұл жақсы көретін сөзі аужаным бұның. Астанаға да больницаға жаңағы нейрохирургический центрге барғанда да ояқта енді орыс тілді қазақтар ғой, енді Қостанайда Қарағандыдан келген дәрігерлер, солардың бәріне аужаным деп үйретіп кеткен Дильназ. Аужаным, аужаным деп. Ол не деген сөз? Аужаным деген не деген сөз? Аужаным деш. Аужаным деш. Оны кім үйретті саған аужанымды? Мама үйретті. Кетті. Мама үйретті ма? Ана маманың анасы бар ғой. Иә. Соң кенше ұқсады, ау жан деді. Ау жан дей ма? Соң қызы бар ғой. Ол не деген сөз? Ау жаным деген не деген сөз ол? Ау жан деймін. Иә. Жақсы сөз ба былай? Жақсы сөз. Жоқ, өте жақсы сөз ба? Өте жақсы сіз. Иә. Онда сен де сөйтіп айта бер. Бесен көкеге айтып берші аужаным деп. Аужаным. Ой, аужаным. Сен көргенсің ба өзің мені? Қайдан? Телевизордан көрдім. Телевизордан. Көріп пе едің? Сен папа. Сен Гүлхан тәтең. Көрдік, иә? Бәріңіз отырып көрдіңдер ма? Сен қазір Гүлхан тәтенің үйіндесің ба? Аха. Жас қанатта. Ну, мекайым жас қанатта. Білесіз ғой? Иә, иә, иә. Сода. Қалай, чай беріп, тамақ беріп дұрыстап қарап жатыр ма? Күтіп жатыр ма? Аха. Жақсылап күтіп жатыр ма? Аха. Сіздің есіміңіз кім? Бейсен ғой. Бейсен көке. Иә. Ой, айналайын. Сізге рахмет. Иә, саған да рахмет. Осылай келгеніңе. Сен жазылып кетесің, ең бастысы сену керек, жарай ма? Жарайды, жарайды. Жазылып кетесің, сосын қимылда, үнемі қимылда, қимылда, қарекет жаса, бәрі жақсы болады. Қазір анау Аружан Сайын дейтін бір тәтең бар, жақсы тәтең. Соның қоры көмектескелі жатыр, жолдарын іздеп жатыр, нейрохирургтар көмектескелі. Аружан Сайын ба? Аружан Сайын, жаттап апсың ғой? Бәрін Түркияға барып көрсетуге, тексеруге жасап жатыр. Біздің де нейрохирургтар қараймыз дейді. Сондықтан өзі де ниеттенсін дейді. Өзі де ниеттенсін, жүруге талаптансын дейді. Сонда ғана көмектесе аламыз дейді. Жарайды? Жарайды. Өйткені сен әлі жап жассың ғой, небәрі 9-да.
жүру керек, жүгіру керек, ойнау керек, доп ойнау керек, қимылдату керек. Мына қол қалай? Мына қол қозғалғысы келе ме, қозғалғысы келмей ме? Көтерші ғой. Көтерші ғой. Мынаны берсін. Көтереді екен ғой міне. Сен соны әтейлеп көтере бер. Көтергісі келмесе де көтере бер. Жарай ма? Жарайды. Сөйте ғой. Сөйте ғой. Әнді айтады дейді ғой. Өлең айтып берші. Өлең оқиды дейді, ән айтады дейді. Бағана да айтты, бірақ енді тақпақ айтам десең. Қазақ өмірлеп мен тілген жүргенде таңсы мүлтірмен жанында жүрегім күн тұтып қанғанда түнтірген. Мен қазақ өмірлеп мен тілген бүгін жабығы мен азаматын жазатын ұғымды қазатын жазатын дүние тастандады. Жазатын тайқа қазатын мен қазақпын. Ой, айналайын. Мына қайырымды жандар дейтін еріктілер тобы бар. Бұлар жастар осы жерде отыр, мына жерде артында отыр жастар. Бұлар өзіңіз секілді бір адамдарға көмек керек болатын болса, соған көмектеседі. Мына Торғын дейтін әпкен келіп отыр. Бұл кісілерде бір кішкене өздерін бір алдын ала бір бейне көріп алайық, қазір қара. Менің есімім Қуаныш, фамилиям Башаров. Туғаннан саулығына шалдыққанмын. Қазір мен өзім сияқты жандарға көмектесіп тұрамын. Жақында Генес қарындасымның жағдайын естідім. Еміне қаражат керек екен. Генес қарындасына кішкене жолда көмегім болсын деп өз еңбегімнен тапқан ақшаны жіберіп отырмын. Генес қарындасым тек тез сауығып кетуіне тілектеспін. Тез сауығып кет дейді мынау Қайрат есімді қызылордалық ағаң. Өзі көрдің ба, өзі арбаға отырса да көп адамдарға көмектесіп жүр. Осы жерде қайырымды жандар арқылы саған көмекке өзінің еңбегімен тапқан біраз ақшасын беріп жіберді. Көмек болсын деп, иә. Рахмет сізге, алда қатысыңыз. Әмин. Гүлнар ханым Қызылорда қаласынан көмек сұрап хабарласқан. Тыңдай қойдым. Біз енді өздеріңіз білетіндей барлық жағдайды міндетті түрде тексеріп соңына дейін, содан кейін барып көмек көрсетеміз деп шештік. Бұл кісілер кейін Алматы қаласына келетіндігін айтты. Сонан соң Алматы қаласына келгеннен соң тобымыздың мүшелерімен барып, барлық құжаттарын көріп, Дильназды өз көзімізбен көріп, танысып, топтың басқа да мүшелеріне Дильназдың жағдайын жеткіздік. Топтағылар әрине бейжай қалған жоқ. Қолымыздан келгенше көмек көрсетуге тырысамыз алдағы уақытта. Және бір демалыс күндерін Дильназға арнап, бірге балық шаққа саяхат жасап, қыдырып қайтқан күніміз болды. Алдыңғы демалыс күндерде. Және біздің осы тобымызбен осыдан біраз уақыт бұрын Қызылордадан келген Қуаныш мырза біздің тобымызбен ол кісіде танысып өтті. Сол кісіге біздің тобымызға осы Дильназ есімді қыздың жағдайын айтып, ол кісі анасының бізге көмекке жүгінгенін айтқанымызда өзінің еңбегімен, өзінің маңдай термен тапқан қаражатынан өзінің осындай қызылордалық қарындасына көмек көрсеткісі келетінін айтып, қаражатын беріп жіберді. Рахмет. Анасына да рахмет дейді. Рахмет, сауабын көрсе. Назгүл. Назгүл дейтін апайын кеп отыр, бұл кісі журналист, бұл кісі де өзің секілді сол балаларға көмектесіп хабар ұйымдастырып жүреді. Бүгін хабарға арнайы шақырдық. Саған да айтатын тілегі, ақылы бар. Наз, айналайын, өзің бір сүпсүйкімді қыз екенсің. Тезірек жазылып, осы сенің тілеуіңді тілеп отырған көптің тілеуі қабыл болып, тезірек жазылып кел. Апай, сізге үлкен шыдамдылық, төзімділік керек. Құдай қуат берсін. Мен бұл білемін. Өйткені өзім де туған қайнағамның баласы Арсеев Қуаныш деген 10-шы сынып оқиды Шу қаласында. Мұқағали Мақатаев атындағы мектепте оқиды. ДЦП. Енем не істеп жаңағы Астанаға апарып емдетіп жүр. Андай өмірге деген құлшынысы артып, адамды
мүмкіндігі шектеулі деп қарамай, оның өнерін ашып жатыр қазір. Жеке шығармашылық концертін берді. Сізде құдай қаласа, Гүлназ, ақылды қыз екенсің сен. Сенің де өнерің ашыла берсін, тезірек жазылып, ортамызға орала ма несен. Рахмет, ада қайтшын. Әмін. Енді Қызылордаға қайтасыздар ба қазір? Қызылорда бүгін кешке қайтамыз. Қызылордаға қайтасыздар, кешке қайтасыздар. Пойызбен қайтасыз ба? Пойызбен, самолет болмайды. Пойыз ыңғайлы ма? Ыңғайлы. Самолеттен. Самолетпен? Жарамайды, самолеттен болмайды, пойызбен қайтасыз. Ұшақпен болмайды. Өйткені басқа. Құсы батыр, құсады. Иә. Мұрнынан қан кетеді. Дұрыс. Сен көке? Ау. Сізге рахмет. Саған да рахмет келгеніңе. Бүкіл мына сізге де рахмет. Мына сен өстіп өстіп бар ғой, жарқырап жүретін болсаң, өстіп жарқырап жүретін болсаң, үнемі күлетін болсаң, қуанатын болсаң, сосын алдың қасындағы адамдарға үнемі рахмет деп алғыс айтатын болсаң, сосын жаратқанға, ұлы жаратушыға өстіп алғыс айтатын болсаң, сенің денсаулығың күннен күнге күшейеді. Ең бастысы сен көңіл күйіңді түсірме, жарай ма? Қазір түсірмеймін. Медицина дейтін дамыған, технология дейтін дамыған, Құдай бұйыртады. Көрдің ба, қаншама адамдар саған көмектесуге дайын тұр, бәрі жақсы болады, жарай ма? Жарайды, жарайды. Рахмет сізге. Рахмет саған. Салма қосылған бізді, балан көтеру, суға түсіру, далаға шығару өте қиын. Сол себепті айтып кетейін деген папасы енді бір айлық қой, бір 50 мың айлыққа жұмыс істеп жатыр. Сонымен қай жақта енді айлық бар жұмыс, қай жаққа жіберді, сол жаққа барады, үш айлап командировкада болады. Дильназды суға түсіре алмаймын, қиналамын. Сонда Сәбездің социальный работник келіп көтеріп зорға түсіреміз. Далаға шығару үшін да қиын. Мектепке бір осы бірінші класс бітіретінде, осы екінші класс бітіретінде екі рет апардық, мектеп таныстырдық, партаны, тақтаны. Ол кезде пробона дейтін фонд бар. Сол пробона фондындағы балалар жасыл ел, жастар ресурс деген жастарды жинап ап кеп, Дильназды көтеріп, мына коляскамен мектептерге апарып көмектесті. Оларға да алғысымды айтамын, мына мешітке апарады. Дильназбен шыққанда бір мешітке барып, Дильназ ол жағы көрдіңіз ғой, енді сөйтіп құран оқиды, бір құран оқып, Құдайдан тілейміз. Дильназдың жүріп кетуін, жазылып кетуін Алладан тілейміз. Больницаға апаруға да сол балалар көмектеседі. Алғысымды айтамын сол балаларға, жастарға қазіргі, мына келіп жатқан жастарға, қайырымдылық жандар. Дильназ кеше қыдыртты, өте қуанып қалды, бізде қуанып қалдық Дильназбен бірге, мультфильм көріп жылап соңында. Жыламаймын. Жыламайсың. Рахмет айтамын, алғысымды айтамын бәріңізге. Қыдыртыпты ғой сені. Рахмет айтамын. Қазақстан телеарнасына рахметімізді айтамыз. Бізде саған алғысымды, қайырымды жандар қыдыртыпты ғой сені. Қыдыртты. Қайда бардың, не көрдің? Мультфильм көрдім. Содан тағы? Мультфильм көрдің тағы? Тағы. Шай іштік. Шай іштіңдер ма? Шайды немен іштіңдер? Қантпен іштіңдер ма? Жоқ, кәмпит бірден алып берді ма? Білмеймін. Қоя бар, соған іштік. Дұрыс екен. Ағылшынша сөйлетіңізші? Ағылшынша сөйлейді дейді ғой сені. Білсең көкеден сұрасыш. Қалай жағдайың деп. Хавайу, қал жағдайыңыз деген. Хавайу, қалай жағдайыңыз деген, хавайу деген сөз бе? Айтсен, хавайу дейін аз. I'm fine. Хавайу? I'm fine. I'm fine too. Хавалтайу? I'm nine. Мен тоғыздамын. Тоғыздамын деген сөз. Сен қатыңғыдай, қатыңғыдай жақсы оқапсың. Менің атым Дильназ. Менің атым Дильназ дедің. Міне қатыңғыдай ағыл. Қазақстанда тұрам деп айтшы. You are from? I from Kazakhstan. Қожада да тұрам деді. I wish in Kazada. Мұнан бәрі. Ағылшын жаста жақсы, бәрі жақсы. Қазақстан астанасын айтып берші, қайғы ба? Астана is the capital of Kazakhstan. Мұнан бәрі. Өскенде кім боласың? Өскенде кім боласың? Өскенде
Это прето фо энгош. Ол не деген? Үскесін пере алдама жыбылан. Ағысын яғни, қазір ақыл, ой бәрі қалпында. Біз сол дәрілер беріп бастың керекті дәрілерін алып бергендікі енді сол басын дамыттық. Біз өткені біздерге айтты ғой. Yeah. Дебил болады бала. Yeah. Дебил. Yeah. Ақыл ескен болады. Спецшколға бересіңдер деп психиатрлар айтты. Сол жылап, ондай не жазбаңыз бізге ПМК не жазса заключение соған қарайды ғой. Үйден хотя бы оқытайық бұндай балалар атқа итере бермеңіздер деп. Үйден оқытып, қазір үйден 3-ші класс оқып жатыр. Үйде оқып жатыр. Үйде оқып жатыр. Қандай сабақтар бар? Дина айтып берші, қандай сабақтар бар? Қазақ тілі, сосын әдебиет, математика, дүниетану, орыс тілі, ағылшын тілі. Қайсысы көбірек ұнап жүр? Ағылшын-ау дей ме? Ағылшын, иә? Аха. Басқалары қиын емес пе? Ағылшын кішкентайынан жақсы көріп өткені туғанда жүрмейді, аунап жерде жататын еді ғой, отыра алмайды. Сол кездері біз говорящий азбука бар ғой, үш тілде, қазақ тілі, орыс тілі, английский, соны мындай деспіға психолог соны қойып алдына қоятынбыз. Бұл басып-басып ана бала сөйлейді ғой, бала баланың сөйлегенін тыңдайды екен, сонымен жетіледі екен. Сол жерден басып тыңдап, мысық қалай мияулайтынын, иттің қалай үретінін содан білді. Үйде ғой, бұл далаға шықпайды, оларды білмейді ғой енді. Ана говорящий азбука арқылы английский әріптерді үйренді. Қазір бар нәрсенің переводын біледі, жануарлардың нелердің бәрін, фруктылардың деген нәрсесі. Бәрін біліп алады екенсің ғой, бәрін біліп алыпсың. Мыңға шейін английский санайды. Мыңға дейін санайды. Иә, мыңға шейін санайды. Телефоныңызды айтыңыз, айтып береді английский. Телефонымды айтайын ба? Иә, айтыңызшы. Бүкіл Қазақстан естіп алсын, хабарласады. Басқасын айта беріңіз, басқа номер. Былай істейік, сен біздің қарекеттің телефонын ағылшынша айтып бересің ба? 8. Айт. 775. 775. 545. 545. 13. Сотин. 69. 69. Бұл қарекет бағдарламасының телефон нөмірі деп айт. Бұл ағылшынша? Қарекет деді. Қарекет бағдарламасының. Иә, телефон нөмірі. Телефон номер деп ұра бер. Жоқ, сен мыңға дейін санайтынды кәдімгідей күшті екен, бәрін жаттап алған. Сен өстіп жаттыға бер, жарай ма? Жарайды. Ал денсаулық сонда өзі ақырындап қалпына келеді. Енді көке. Саған да рахмет. Бәріне рахмет, иә? Келген адамдарға да рахмет. Біз сенің жағдайыңды естіген соң, иә, осылай қолымыздан келген қарекетті жасадық. Ең басты нәрсе, бірақ нәрсеге тіреліп тұр, ол қазір сол арнайы медициналық қондырғы аппаратқа. Ол өкінішке қарай министрліктің хаты бар, бізде болмағандықтан енді Түркияға апарып тексерілу керек. Ол үшін біз қайырымдылық қорларымен келісіп отырмыз, олар қазір байланыста отыр. Қандай да бір хабары болады, сіздерге міндетті түрде береді. Бір айтатын нәрсе, қазір ортадағы делдалдарға сенудің қажеті шамалы. Өйткені біз басқа да адамдардың білеміз, о жаққа барған соң тағы қосымша ақша сұрайды, одан кейін тағы қосымша ақша сұрайды. Сіздер қиналып қаласыздар. Аха, рахмет. Мына кішкене сырқаттанып қалған бала, бұл ата-анасының қолындағы бір әлсіз жанып тұрған шырақ секілді. Ол әлсіз жанып тұрған шырақ кейде бір үп еткен желден де өшіп қалуы мүмкін. Соны өшірмес үшін ата-ана барын салады. Бірақ кей кезде ата-анасының әлі жетпеген кезде осы бүгінгідей қоғам болып көмектесіп, қоғам болып қарекет етуіміз керек. Сонда Дінназ да жазылады, иә, аман есен болып шапқылап жүреді, үлкен бой жеткен қыз болады. Амин. Деп сенеміз. Өйткені қарекеттің түбі берекет. Аман сау болыңыз. Енді не істейсіздер? Енді
Әлбетте күтем сенді. Дилназға. Емге апаруға. Халықтан көмек күтеміз. Халқым, жұртым. Дилназың жүріп кетуіне кішкентайда болса көмек болса, көмектессеңіздер деп солардан үміт күтеміз сенді.